Қарағандыдағы Костенко шахтасынан 45 кеншінің денесі табылды. Тағы бір адам әлі іздестірілуде. Бұл туралы апатты құтқару республикалық штаб филиалы директорының орынбасары мәлімдеді. Қазір апат себептерін анықтайтын мемлекеттік комиссия оқиға орнында жұмыс жүргізуде. Қаралы тізімдегі кеншілердің жақын жуығы кешелі бері шахта аумағында әлі жүр. Оларға психологтар мен дәрігерлер көмек көрсетуде. Құтқарушылар сыртқа шығарылған денелердің көбін тану қиынға соғып жатыр. Оқиға орнынан тілшіміз Саят Дәулетжанұлы жағдайды баяндап берсін. Костенко шахтасы ғимаратындағы акт залында кешегідей қарбалас жоқ, бірақ жер астынан біртіндеп денелер шығып жатқан адамдардың аттары сағат сайын айтылып жатыр. Екі күннен бері тірдеуге ақыл көнгенімен көңіл сенбейді. Кірген шыққанға жәутеңдеген жұрт жақыны жайлы жақсы хабар естік сақ келеді. Іздеп атыр кешеден бері. Мынау өзімде осы шахтада 40 жыл болды істегеніме. Бұл лавада жұмыс істейді, гроз болып істейді. Мен де соны алдында ондай жағдайлар болған жоқ бізде. Осы міне уже көп жылдар істеп жатырмын осы шахтада. Дәрігерлер кешелі бері осы залдағыларды айналып толғанып жүр. Аяғынан тұра алмай қалған екі адам ауруханаға жөнелтілген. Сыр бермедім дегендердің өзін психологтар бақылауға алады. Қан қысымы көтеріліп кетеді, есін жоғалтуы болып жатады, есін танып қалуы болып жатады. Сонымен психологиялық көмек, сонымен қатар дәрігерлер алғашқы медициналық көмек көрсетті. Кешегі күні адам саны көп болды. Кешегі күнде 40-тан айтып отырмын, 40-тан астам адамға көмек көрсетілді. Біздің үш бригаданың көмек көрсеткені жедел, сонымен қатар жедел жәрдемде де болды қаншама адамдар. Кешелі бері 55 құтқарушы да дамыл таппай жатыр. 700 метр тереңдіктен денелерді табу мен оларды алып шығу оңай шаруа емес. Жарылыс күшінен денелер бөлшектеніп те кеткен. Оның үстіне жер астына су да толып жатыр екен. Көп көлемдегі тау-кен өнімдері кедергі. Бірнеше шақырым жолды тазартуға уақыт кетеді. Апат болғанда шахта электр жарығынан ажыратылған. Тиісінше үнемі жұмыс істеп тұрған насостар тоқтады. Салдарынан кейбір алаңдарды су басып жатыр. Негізі қиындықтар осы. Мамандар осы жолға апат алапат болғанын айтады. Жарылыстың қызыл жалыны 6 шақырым жерді шарпып 4 учаскеге жайылыпты. Адамды айтпағанда жер астындағы көп тонналық конвейер мен ауыр техника қаңбақтай ұшыпты. Екі күннен бері көмір өндірісі тоқтаған Костенко атындағы шахтада қара жамылғандардың қатары қалың. Өйткені құтқарушылар жердің астынан алып шыққан, жығып жатқан денелер жарылыстың салдарынан адам танығысыз өзгеріп кеткен. Сондықтан мұндағылар енді танылмаған денелерге ДНК сараптамасын жүргізгелі отыр. Мемлекеттік комиссия құрамындағылар осы жолғы апаттың нақты себептерін анықтауы тиіс, бірақ бұл техногенді апат емес екенін қазірден ақ айтып жатыр. Өйткені алдымен оттанған жарылыс кейін болған. Метан газы концентрациясының артуы болған жоқ. Жарылысқа 8 минут бұрын көмір қышқыл газы мөлшерден асқанын көрсеткен. Ол ашық оттан шығады. Бұл метан емес, бірақ 8 минуттан кейін істен шықты. Ол кезде жарылыс болған. Метан газының лақтырысы емес, техногенді апат емес бұл. Егер техногенді болса, метан газының өзгерісін датчиктер тіркеуі керек еді. Андрей Лукиннің айтуынша апатқа күздің атмосфералық қысымы әсер етуі әбден мүмкін. Жер үстіндегі суық, жердегі жылуды төмен қарай итерген сайын қысым артады. Көмірдің кез келген кесегінде сырты монолиттей көрінгенмен ішінде белгілі бір газ мөлшері болады. Ол кез келген уақытта шығып тұтанса жарылады немесе жанады. Бірақ бұл адами факторды жоққа шығару емес дейді мамандар. Оны тексеріс жүргізген комиссия анықтауы тиіс. Ал әзірге көрші шахталардың кеншілері опат болған әріптестерінің рухына тағзым ретінде Костенконың алдына аза гүлдерін қойып кетіп жатыр. Өлі табылған кеншілердің алды ертең жерлене бастайды. Саят Дәулетжанұлы, Николай Колесниченко, КТК, Қарағанды.